Абай атамыз 1896 жылы Синьцзян Қытай провинциясында дүниеге келген. Образованиесі высший, қазақ. Одан кейін жаңағы Баркөл провинциясында губернатор болып істеген. Өзі Баркөл қаласында қызметте болған. 1920 жылы Совет одағынан өтіп Москвада жаңағы Раффак несін оқыған партия мектебін 24 жылдары атамызды Моңғолия мемлекетіне мәдени революция дейді сол не жүргізуге сол жаққа жібереді. Мәдени революция жүргізіп бұл кісі сол жерде кішкентай бір қыздан айырылады. Шетінеп кеткен кезде Байынөлген ауылының қазақтары бір нәресте сыйға береді атамызға. Атамыз ол кішкентай қызды бауырына басып атын Роза қояды. 37 жылы халық жауы болып ұсталып кетеді бұл кісі. Июль айында 37 жыл ұсталады. 39 жылы ату жазасына кесіледі. Бұл кісі атылып кеткеннен кейін әйелі обадан, тиф обадан қайтыс болады. Жаңа кішкентай қыз Роза Москвада қалады. Бұл кісі енді біздің естуімізше енді революционер болған ғой. Халық жауы шпионаж деген сияқты немен документті құжаттар бар. Генерал-лейтенант Костроменконың 71 жылы алғанбыз, сол жерде солай айтылған. Жаңа қыз Ленинградта жаңағы халық жауының балалары деген балалар үйінде қалады. Ол кісі қартайып қайтыс болды. 71 жылы біз әкем менің Абай Фамик бұл кісінің жаңағы ақтау қағазын Москвадан біріп алдырды мінекей. Елу алтыншы жылы ақталған посмертно. Енді жаңағы біз Қытай елінде болғанбыз ол кезде. Жаңағы асырбаған қызы Моңғолиядан асырбаған қыз бар ғой кішкентай нәресте. Сол енді қиыншылықтар көрген. Оны бізде халық жазушы Шәрбетовтен кісінің ықпалымен сол 50-ші жылдар ма екен 40-ші жылдар ма екен білмеймін Москвадан Қазақстанға алдырған. Ол кісі қосы неде 59 қаласында жасап семей болып дүниеден өтіп кетті.